Ելգեջետտեք դա այդյո։ Դա ելգեջետտեք այդյո չինա uzak oldu anlamında çalışlar oldu. Böylece konuşalım James Tank'in konumuzun özellikle gerekmesi. Biz sıfatımızda gördük. Amerika'da min aldığı vaxtda oraz oqtayım. Odan keyin yem alıb buyursa жыл соңына қарай Дубайдағы турнирде жекпе-жекке шыққым келеді деп қалдыңыз ғой. Осы туралы тағы да бірнеше күн өтті одан бері қазір қандай жекпе-жектер болуы мүмкін алдағы уақытта кімдермен шығуы мүмкін қайда жекпе-жек болуы мүмкін соны айтып беріңізші. Шынын айтсам жекпе-жегім келесі белгісіз маған да байланысты болады мен қашан дайын боламын сол кезде айтамын сол күнге маған жекпе-жекке бой беріңіздер деп сондықтан қазір кішкене демалып өзімізге келіп алып қазір кішкене шаршадық. Иә. Енді оқу жаттығу жиындары өте сәтті өтті. Бұл жекпе-жек неге сәл ертерек өту керек болды, бірақ түрлі себептерге байланысты кейінірек өтті ғой. Салмақ өлшеу рәсімінде қарсыластың салмағы көп болып қалды. Саят Абдрахмановтың айтуынша, сіздердің тараптарыңыз жекпе-жекті кейінге қалдыруға мүмкіндіктеріңіз болды, бірақ сіздер тәуекелге барған екенсіздер. Оның салмағының көптігіне қарамастан сіз жекпе-жекке шықтыңыз, өйткені сіздің нағыз бәлкім на пике форма дейді ғой. Енді аздаған бір жарақаттар болды, бірақ ол спорттық тұрғыда қатты білінбеді. Тәуекелге бардыңыз, жекпе-жек өтті және ашық айқастың қорытындысы бойынша 3-ші раундта жаңа сабмишн деп жатырмыз. Тұрып-тұрып қарсыласты құлдырасымен құлата салдыңыз, былайша ұйықтатып кеттіңіз. Сол туралы айтып кетіңізші, қалай болды өзі қарсыласқа екен? Қарсылас мықты болды, әрине салмақ болмағандықтан кішкене не десем болады сезілді маған дегенде қаншама дайындық болды соның ішінде біз енді Лас-Вегасқа жай барып кетуді жөн көрмедік соның үшін жекпе-жекке шықтық енді қаншама не дегенде былайына негізінен маған жекпе-жекке шықпай отказ беруге де болатын еді неге дегенде үлкен салмақ екі килограмм жобасында Мен не істейміз бұйырғаны өзіңе сендім, жеңем деп. Құдайға шүкір жеңдім. Енді рейтингте де өз нәтижеңізді жақсарттыңыз ғой. Құдай қаласа, сіз айттыңыз, мен алдағы уақытта титулға алу үшін, яғни жалпы чемпион болу үшін кез келген қарсыласымен жекпе-жекке шығуға дайын деп қалдыңыз. Соларды тағы айтып өтейінші, кімдермен шығуды жоспарлап отырсыз? Негізінде қазір менен жоғарыда 5 адам бар ау деймін. Соның қайсысы мен болса да мен шыға беремін негізінде. Былайына UFC оны шешеді, ол шешімді. Негізінде мені титулға дейін бір бой ұтсам Құдай қаласа, одан кейін титулға мен шығамын. Былайына бұйырса, может титулға да шығып кетуім мүмкін. Енді 17-ті жекпе-жектің қорытындысы бойынша 17-0 ғой, рекорд Құдайға шүкір, көзіміз тасқа. Жалпы Америкаға барған сайын қазақтың жанкүйерлері көбейіп жатыр. Сіз өзіңізді көріп жүрсіз ғой. Қазақстандағы жанкүйерлер бар. Әйтеуір интернеттен болсын, теледидардан көріп жатқан. ақш-тағы жанкүйерлер бар. Содан кейін жаңағы Мадияр Ашкеевсізге бір ат сыйлаған екен. Жалпы қолдауды айтып өтіңізші. Қалай болды? Енді әрқашан да енді жалпы енді ең қатты қолдайтын қазақстандықтар енді көбісі. Былайына шетелдіктерде жанкүйерлерім өте көбейіп жатыр. Әрдайым жазып, қолдап не істейін дегенде маған өте қуаныштан осындай деңгейге жеткенім үшін маған абыройлы болды ат сыйлады рахмет ат сыйлайтындар көп Құдайға шүкір былайына не істейміз сыйлап осыншама елдің абыройын көтеріп жатқанымыз үшін сондықтан еліміздің жақсы жігіттері сыйлап жатыр әркімге де ат сыйлай бермейді қазір таңда рахмет қуаныштамын әлеуметтік желіде сіз құстың етін жеген көріп қалдық та енді былай кәдімгі етті сағынған шығарсыз әлі ет алып бардыңыздар ма Америкаға жоқ оны айтпай ақ қойып негізі Америкаға жылқының етін алып баруға болмайды біз өзіміз кішкене қазақстан вариант істеймін көп рахмет сізге жеңіс рахмет жалпы осы жеңіс құтты болсын өте жақсы енді сіз айттыңыз 5 боец бар вот эдвардс ковингтон бәріміз бірақ сізге қайсы ең ыңғайлы ең керек қазір осы сәтте қалай ойлайсыз негізінде ыңғайлысы дегенде ыңғайлысы жоқ бәрі де мықты мен оны шеше алмаймын мен бұл героин. Ковидтен мен шықсам вообще тіпті жақсы болады. Белал бар. Менің ойымша или ковидті береді, или белал. Екеуден біреуі болды. Белал шығатын сияқты. Бір стилистически айтады ғой, қайсы сізге более батырайсыз? Бойға шыққан кезде белгілі болады. Ал қазір осы бойда сіздің қарсыласы ең мықты болған, сезілді бәрі айтқан осы бой ең мықты болған. Яғни бәрі эксперттер айтқанда сіз өзіңіз қалай сіз үшінші раунд сол качели болды ғой. Бірінші анау джеб қатысығы ұрды. Сосын сіз оны сразу қалай сіз өзіңіз сездіңіз осы үшінші раундта? Қалай болды? Сезгенде, бірінші басында одар өткізіп алдым, кішкене қателіктер бар. Жалпы соперникті көшеден біреуді тауып әкеліп мына шабытпен өлесі деп жатқан жоқ. Рейтинг топ 7-де жүрген жігіттер енді ол салып ондай рейтингіне барудың өзі мен ойлаймын бір абырой, оған бару оңай емес. Сондықтан түсіну керек, әрдайым одан ары қарай қарсыластарым одан да мықты болады. Әрине мен оған дайын болдым, қандай уайымым болған жоқ негізінде. Шақырат тағы бір сұрақ, Қазақстанда UFC болған жоқ еще, болады ма? Қалай ойлайсыз? Қазақстанға бірінші ұршықты трансляция сатып алу керек, бірінші қайдағы UFC, бірінші ұршықты трансляция көрсету керек, қазспорт арнасы болсын, басқа ұлттық арналар болсын, қайдағы басқа заттар көрсеткенше, осындай қаншама қазақтың азаматы осыншама Қазақстанның абыройын Америкада көтеріп жатқаннан кейін көрсету керек деп ойлаймын. Негізінде біздің ұлттық каналдарға арналған. Егер Қазақстанда UFC турнирі өтсе, сіз главный бой болсаңыз, чемпионский бой қалай болады? Әрине, жақсы болады деп ойлаймын. Қазіргі жағдайда мен ойлаймын, бір-екі жылдың ішінде бұл турнирді оны уақыт көрсетеді.